Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар студияда Алмат Хамид, сурда отырмада Айгүл Жұмашқызы. 204. Бұл қазір елдегі COVID-19 жұқтырғандардың саны. Бүгінде Нұр-Султан қаласында 117 дерек. Алматы қаласында 58, Қарағанды, Атырау, Алматы облысында 4 жағдайдан. Жамбыл облысында 3, Ақмола облысында 5, Шымкент пен Шығыс Қазақстан облысында 2 жағдайдан. Ал Ақтөбе, Павлодар, Солтүстік Қазақстан, Маңғыстау, Қызылорда облыстарында қауіпті вирустарды жұқтырғандардың бір-бірден тіркелген отыр. Денсаулық сақтау мамандарының айтуынша, бүгін бұл індеттен елімізде 15-і айығып шықты. Оның 13-і Нұр-Султанда, бүгін олар үйлеріне қайтарылады. Ал қалған екеуі Алматыда. Айта кетейік, қазір елде 6963 азамат карантинде, оның 2164-і стационарлық, 4799-ы үйде жатыр. Алматы облысында коронавирус жұқтырған тағы 3 жағдай тіркелді. Мұны облыс әкімінің баспасөз қызметі хабарлап отыр. Коронавирус инфекциясын жұқтырған 2 жағдай облыстың 2 ауданында тіркелді. Біріншісі 1957 жылы туған әйел Іле ауданында провизорлық госпитальда карантинде жатқан болатын. Ол коронавируспен ауырған адаммен байланыста болған. Әйел адамнан анализдер алынды. Талдау қорытындысы бойынша ол Қарасай аудандық инфекциялық ауруханасына ауыстырылды. Екінші жағдай Жамбыл ауданының тұрғыны 1997 жылы туған қыз бала. 20 наурызда оңтүстік Кореядан Ечоу Алматы OZ-570 рейсімен ұшып келген. Ал үшінші 1995 жылғы туған Қарасай ауданының тұрғыны. Вирус анықталған азаматшада жүктіліктің 21-22 аптасында. Сырқаттанғандардың барлығы Қарасай аудандық инфекциялық ауруханасында ем алуда. Осыған байланысты облыс әкімі Амандық Баталов індет анықталған аудан әкімдеріне дезинфекциялау шараларын күшейтуді тапсырды. Айта кетейік, өңірде қауіпті вирусты жұқтырғандар саны 4-ке жетті. Жау жағадан алғанда бүрі етектен тартпау керек. Бүгінгідей төтенше жағдайда өңір кәсіпкерлері жұртқа жанашырлық жасап, әлеуметтік маңызы бар азық-түлік бағасын ұстап тұруға жет. Осылай деген облыс әкімі бүгін аудан қала әкімдерімен селекторлық жиын өткізді. Нақты тапсырмалар берді. Побольше создать постоянных рабочих мест. Не так, что вот временные. Үкіметпен халықты еңбек және әлеуметті қорғау министрлігінің бұл ұсынысы өңірге тиімді болмақ. Оны орындау үшін жаңа құрылыс нысандарын бастау керек. Онда да әлеуметтік маңыз бар ең негізгілерінде де жиынға төрағалық еткен Амандық Ғаббасұлы. Школы, сельский врачебный амбулаторий, потом... Мектептер. Ауылдық дәрігерлік амбулаториялар, дәретханалар мен туризм саласын дамыту үшін жол жиектерін салу керек. Мектеп демекші, демографиялық көрсеткіші жоғары облысымызда 3 ауысымда мектеп проблемасы бар. Оны жоюға білім министрлігімен BI Group қолдау көрсетпек. Құрылыс компаниясының тіпті арнайы жобасы да дайын екен. Селекторлық жиында Қарасай, Талғар, Іле аудандары 3 мектептен тапсырыс берді. Аймақ әкімдерінің айтуынша, нысан үшін жерде сметалық құжаттама да дайын. Үш мектепке дайын. Они все трехсменные, жері, госавторужи в отделе строительства. У нас мощный тогда толчок. Бұл бізге қуатты серпін береді. Біз қазір 13 мектеп салып жатырмыз. Тағы 10 салынса, оның сыртында біз жергілікті бюджет есебінен жартысының құрылысын жүргізіп жатырмыз. Сонда облыста бір жылда 30-ға жуық мектеп салынады. Дүйсенбіде премьер-министрге таныстырылатын құрылыс нысандары қатарында 5 ауылдық дәрігерлік амбулаторияда бар. Амандық Ғаббасұлының айтуынша, медициналық бұл нысандар алдымен ең ескі ғимараты бар ауылдарға салынады. Селекторлық жиында сонымен қатар Ләззат Махатұлы қала аудан әкімдеріне қауіпсіздікті қадағалау мәселесін қадап айтты. Жастарымыз әсіресе ауылдарымызда кешке қарай басын біріктіріп, өздеріңіз білесіздер, жастар бірігіп жүр деген информация бар. Сондықтан участковыларың бар, ақсақалдарың бар, ата-аналарың бар, балаларға ие болыңдар. Пусть дома сидят, кешке қарай рейд жасап, кішкене жұмыс істеңіздер, жастар. Во-первых, коронавирустан қорықсын. И басқа жағдай общественный безопасность тоже жастың аты жас қой. Өңірде азық-түлік жетеді. Тұрақтандыру қорында 10 мың тонна тауар бар. Әлеуметтік маңызы бар азық-түлік бағасы бойынша облысымыз республикада орташа көрсеткіш көрсетіп отыр. Әйтсе де, индекс цен имеет небольшой рост,
Индекс бағасы 1-2% өскен, яғни 6 түрлі тауар бойынша, онт, қант, сұйық май, күріш, картоп, жуай және макарон. Бұл өнімдер елде төтінші жағдай орын алғалы 41%-ға көтеріліп кеткен. Бұл орайда бағаны ұстау үшін облыс әкімінің тапсырмасымен тұрақтандыру қорына 1 миллиард теңге бөлінген. Оның 500 миллион теңгесі Магнум сынды кәсіпкерлік субъектілеріне жеңілдетілген несие ретінде бөлініп беріледі. Олар тауарлар сатып алып, нарықтағы бағадан 10% төмендетілген бағамен қалалардағы өз желілеріне сатады. Бұған смол сауда желісі де тартылады. 2 миллионнан аса халықтың 70% тұратын ауылдықтар жайы да қарастырылған. Қалған 500 миллион теңгеге 3000 тонна ұн, қант, сұйық май, күріш, картоп, жуа және макарон өнімдерін сатып алынады. Ол үшін тіпті аудандардағы ірі сауда нысандары таңдап алынған. Ал мынау 20 наурыздағы түрлі тауарлардың баға деңгейі. Сарымен белгіленгендері шекті бағадан шыққандар. Балқаш пен Еңбекші Қазақ ауданынан басқа аймақта баға шарықтап кеткен. Қапшағай, Райымбек пен Іле ауданы көш бастап тұр. У тебя наоборот, у тебя, смотри, раз, два, три, четыре, пять, шесть позиций только белых, остальное все желтое. Ты, Райымбек, екеуің хуже всех. Өңір бойынша жөнсіз бағаны тезге салуға Амандық Баталов 4 күн мерзім берді. Сәрсенбіде нәтижесін көреді. Жиында сондай қарапайым заттар экономикасы бойынша да жұмыстар пысықталды. Мегаполистен Алматы төңірегіндегі саяжайларға келгендерді бақылау тапсырылды. Ал әлеуметтік әлжуаз топтағы отбасы балалар үшін Батыржан Байжұманов хабарлама жасады. Продуктовый бытовой набор. Қазір азық түлік пен тұрмыстық жинақтарын беру жайлы жоба дайындалды. Еңбек министрінің бұйрығы бойынша төтенше жағдай кезінде атаулы әлеуметтік көмек алатын отбасылардың 6-18 жас аралығындағы балаларына беріледі. Бұл балалар бұған дейін мектептерде ыстық тамақта тегін ішкен болатын. Енді бұл пакет бойынша екінші нұсқа бар. Бірі 2 айлық есептік көрсеткіш, яғни әр балаға 5647 теңге беру. Облыста бұл санатта 22 мың бала бар. Қаржы министрліктен бөлінді. Оны карточкамен беруге болады, немесе азық түлікпен. Жиында сонымен қатар облыс әкімі коронавируспен күрес шараларын ширату, Алматымен шектескен аудандарды залалсыздандырып, блок-пикет жұмыстарын нығайтуды тапсырды. Жайзрай Саева, Жасұлан Шынкенже, Жетісу телеарнасы. Облыс орталығында жүретін қоғамдық көліктерді дезинфекциялау жұмыстары жалғасуда. Бүгіннен бастап автобус парктерінде қызмет ететін жүргізушілерге медициналық маска тегін таратылады. Бұл Ақнар мен Жанель автобус парктері 70 автобус шығады. Қала ішіндегі жолаушылар тасымалмен айналысатын қоғамдық көліктер тұрағы дезинфекция жұмыстарына қажетті дәрілерді сатып алған. Мұнда күн сайын көліктер жұмыс режимі аяқталған соң тазаланып, залалсыздандырылады. Тазалық үшін олар хлор ерітіндісін пайдаланып жатыр. Бұдан бөлек салондар жұмыс кезінде әр 2 сағат сайын тазаланып отырады. Яғни көлік жүргізушілері тұтқалар, орындықтар, шынтақ тіреуіштер, терезелер мен есіктерді жуады. Жолаушылар ғана емес, қызметкерлердің де қауіпсіздігі басты назарда. Мекеме басшылығы күнде қызметкерлерге қолғап, бетперделер таратады. Төтенше жағдай жарияланғалы орталықтың да қалтасы қағылып, қиын кезеңді бастан өткеруде. Айтуларынша, қоғамдық көліктерге отыратын жолаушылар қазірде күрт азайған. Осыған байланысты тәулігіне 800 мың қаржы табады. Тұрақ енді 150 мыңды әзер шығарып отырмыз дейді. Күнделікті біз алып отырамыз, оның өзін біз өзіміз оставать етеміз. Қазір аптекаларда ешқандай жерде жоқ. Тем более бағасы қазір мына бұрынғы бағаға қарағанда оның бағасы уже 2 есе, даже 3 есе деп айтуға болады. Ал соның бәрін біз өзіміз әкелеміз, енді жететіні күнделікті өз шамамызға қарай аламыз. Вирус басталғалы біздің маршруттарда қысқарту жоқ. Сол бұрынғы қалпы жүріп жатыр әлі. Жағдайға қарамастан қаладағы автобус бағыттар кестесін қозғалыс аралығын қысқартпайды. Қазір Талдықорғанда жолаушы тасымалмен 7 мердігер ұйым 28 бағытта тасымалдаумен айналысады. Автобустарға соңғы аялдамаларда санитарлық тазалық шаралары жүргізіледі. Енді бұл жұмыстар қатаң бақылауға алынады. Ал қалалық жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары бөлімі жүргізушілерді медициналық маскалармен енді өздері қамтамасыз етпек. Қазіргі таңда біз мердігер ұйыммен қазір келісімшартқа отырып жатырмыз. Келе қала аялдама, соңғы аялдамаларда күніне 2 рет жууға дезинфекция жұмыстарын жүргізуге. Қазір алдында кішкене сын болған, WhatsApp жүйесінде шопырлар тақпайды деп. Қазіргі таңда бәрі водителдер тағып отырады.
Автобустарды залыстандыру шаралары елде төтенше жағдай тоқтағанға дейін жалғасатын болады. Қазіргі таңда қала ішінде 146 автобус қатынап, жолаушыларды тасымалдап жатыр. Бұрынолардың саны 190-ды құраған. Елдегі жағдайға байланысты қысқартуға ұшырап, 46 жүргізуші үйлеріне қайтарылған. Амина Құдайберген, Ержан Дүйсен, Жетісу арнасы. Талдықорғанда жұқпалы індеттің алдын алу таралуына жол бермеу мақсатында залалсыздандыру жұмыстары күшейген. Соның ішінде көп қабатты үйлер маңын залалсыздандыру қолға алынды. Жалпы облыс орталығында 753 көп қабатты үй 28440 пәтер бар. Осы нысандарды залалсыздандыру жұмыстарына 168 әскерилер жұмылдырылған. Олар бүгінге дейін шамамен 70 тұрғын үй ауласын, 360-тан аса подъезді, 10-нан аса мемлекеттік мекеме мен 6 мектепте дезинфекциялау жұмыстарын жүргізген. Әрине жалғасын табады, көп қабатты үйлердің барлығын, оның аулаларын, жаңағы балалар ойнайтын ойын жаңағы алаңшаларын бәрін дезинфекция жасап толығымен бітіреміз. Бұл график бойынша жұмыс жүреді. Біз жаңа айтып кеткендей Қаратал шығыс шағын орталықтарын бастадық қой, енді орталыққа қартай көшеміз, одан кейін жаңағы 2-ші, 3-ші, 4-ші, 5-ші, 6-ші, 7-ші микрорайондарымыз барлық көп қабатты үйлерді бәрін қамтимыз дезинфекциялап. Елімізде коронавирустың таралып кетіп жатқанына байланысты біз әскери, десанттық шабуылдаушы әскери мемлекеттің басқармасы қойылған тапсырмалары бойынша 364 тұрғын үйлердің подъездері дегазация шаралары жүргізілді. Елді індет жайлаған уақытта адамдар көп жүретін аймақта жүрмегеніңіз жөн. Дегенмен азық түлік алу үшін тұрғындар міндетті түрде базарға немесе дүкенге барады. Аптасына бір мәрте болатын жәрмеңкеден олар тіпті құрғалмауға тырысады. Ал ол коммуналдық базар санитарлық талапқа сай ма? Тілші барып көріп қайтты. Сенбі төтенше жағдайға қарамастан коммуналдық базарда халықтың қарасы көп, тұтынушылар қажетісін алып жатыр. Бейғам түсірілім тобын жәрменкедегі жұрттың қауіпсіздік сақтамаған салғырттығын жылтты. Өздеріңіз көрдіңіздер, мұндай санитарлық тәртіпті сақтамай тұрған сатушылардың бірнеше ұғана. Көбі камераны көргеннен кейін ғана бетпердемен қолғабын іздей бастады. Етті, нанды, жемісті жалаң қолмен ұстап саудасын қыздырып тұр бәрі. Әрине араларында мекеме әкімшілігінің талаптарын бұлжытпай орындап тұрғандар да бар. Все отлично, спасибо. Штраф жасаймаймыз. Біз тек қана оны шығарып, аластатып жіберіміз керек. Бүгін мені 27 адамды жібермей қойды. Вообще жібермей қойды. Документі жоқ, анаусы жоқ, мынаусы жоқ, жаңағы средства защиты жоқ, адамдар жібермей қойды. Оның сыртында 7 адамды бүгін мынау походу шығарып тастадық деген. Енді оның басқа не істейміз енді? Оны қырамыз ба, адам баласы деген сондай айтқанға біреу құлақ аса, біреу құлақ аспайды. Осы мына жағдайдың өзі бізді тәртіпке алып келу керек. Өзімізден бастап тәртіпке келтіруіміз керек. Сонан кейін төңірегіміздегі адамдардың бәрінен тәртіп талап етуіміз керек деп есептеймін. Жалпы базардағы сатушылар ғана емес, тұтынушылар да дәл осындай талаптарды орындаса, тазалық сақтаса, бұл да бір індеттің алдын алуға қосқан әрбір тұрғынның үлесі болар еді. Меруерт Қыдырбайқызы, Нұржан Мұханов, Жетісу телеарнасы. Елімізде төтенше жағдай жарияланғаннан бастап, құқық қорғау және медицина саласы қызметкерлерінің жұмысы екеселенді. Осы орайда жетісулық азаматтар жұдырықтай жұмылып, қайырымдылық шараларына атсалысып жүр. Игі іске арқау болғандар санитарлық бекеттегілерге қолдау көрсетіп, кешкі аспен қамтамасыз етті. Жомарт жандар қаланың төрт бұрышына қойылған санитарлық бақылау бекетіндегілерге ыстық тамақ таратты. Алматы облысының кәсіподақтар орталығы Сенім кәсіподақ филиалымен бірігіп, жұманың кешінен түн жарымға дейін бекет қызметкерлеріне барын тосты. Жомарт
Осылайша аймақтық кәсіподақтар өкілдері уақытпен санаспай, әрі ауа райының салқындығына қарамай, жұмыс істеп жатқан аққалаттылар мен ішкі істер саласының мамандарына қолдау көрсетті. Қиын кезде жауапты мамандарға асауқат беріп, ыстық тамақпен қамтылуына жағдай жасады. Мынау әрбір осындай блокпостарды аралап, өзіміздің көмегімізді тигізейік деп, қол ұшымызды берейік деп, өзіміздің азаматтық борышымызды өтейік деп келіп отырмыз. Осы жерде жаңағы өздерінің еңбектерін атқарып жатқан жерге келдік. Қал жағдайларын біліп, соларды кішкене көңіл күйін көтеріп, солармен араласып-құрласып кетейік деп келіп отырмыз. Жұқпалы аурудың жылдам таралуына байланысты қазір қалаға кіретін төрт нүктеде санитарлық жұмыстар үзілсіз жүргізіліп жатыр. Арнайы СЕС мамандары, жедел жәрдем қызметі мен тәртіп сақшылары тәулік бойына кезекшілікке қойылған. 24 сағат аяқтарына тік тұрып қызмет атқарады. Сала мамандардың ерлігін ескеріп, кәсіподақ өкілдері ас дайындап, қызметкерлердің ризашылықтарын алды. Кәсіподақ ұйымына көп-көп рахмет. Осындай біздің жұмысымызды бағалап, күн-түн, суық, ауа райында жұмыс жасап жатырмыз. Ыстық тамақпен мінекей қамтамасыз етіп жатыр. Ыстық чайларына дейін алып келіпті. Барлықтарыңызға денсаулық тілеймін. Ауырмаңыздар, сырқамаңыздар, жұмыстарымыз елене берсін. Міне қазір сағат тілі 11-ді көрсетіп тұр. Осылайша егіске арқау болғандар кешкі сағат 8-ден бастап осы уақытқа дейін бекет қызметкерлеріне ыстық тамақпен қамтамасыз етті. Қамқоңыл жандар ас арқауларын арқалап, кешкі асты төрт бекетке де жеткізді. Ал түннің суығында мынандай палаткада отырған жұмысшылар жетісулық азаматтарға ризашылықтарын білдіріп, жылы лебіздерін жеткізді. Елдана Сәрсенбаева, Ерлан Азанбай, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Мейірімділік жүректен жетісулық еріктілердің бір тобы Текелідегі санитарлық дезинфекциялық жұмыстарын жүргізіп жатқан мамандарды ыстық тамақпен қамтамасыз етті. Осы арқылы жомарт жандар бұл қиын кезеңде бірге өткеріп, оңай еңсеруге атсалыспақ. Мұны қалада қазіргі таңда санитарлық тазалық жұмыстары қызу жүргізіліп жатыр. Мамандар күн сайын қоғамдық орындарды залалсыздандырады. Бұл ретте қоғам белсендісі Сандуғаш Дүйсенова бастаған еріктілер жұмысшыларды ыстық аспен қамтамасыз етіп, оларға ерекше қолдау білдірді. Осылайша волонтерлар олардың жұмысын жеңілдетіп, рухани демеу бермек. Бұндай жұмыстар біздің Талдықорған қаласының жан-жағында төрт постымыз бар ғой, санпостымыз. Сол санпостта да жаңағы біздің мед жұмысшыларға да, жаңағы полиция өкілдеріне де осындай тамақтарын, суларын апарған болатынбыз. Өзіміздің бір қайырымдылық осындай кішігірім акцияларымыз. Әлі де біздің жаңағы жұмысшыларымызды тамақтандырамыз. Өйткені шынымен де ол кісілер енді біз үшін тырысып жатыр ғой, біздің денсаулығымыз үшін. Қазіргі мына бізде ауыр жағдайда ешкім ауырып қалмасын деген үмітпен жүрген кісілерге де біз де қол ұшымызды беруге дайынбыз. Жан жомарт жандар мұндай игі шараларды ұдайы өткізіп келеді. Бұған дейін олар тұрмыстық жағдайы төмен отбасыларға көмек қолын созып, азық түлікпен киім кешек таратқан. Қайырымдылық акцияларының мақсаты бір – әлсіз топтарға барынша қолдау таныту. Жалпы лидер кезет пен талдықорғандық еріктілер тобы алда Ескелді, Қаратал, Көксу ауданында залалсыздандыру шараларын өткізгендерге де түскі тамақ жеткізбек. Айта кетейік, Текелі қаласында дезинфекциялау жұмыстары 20 наурыздан бері жүргізілуде. Тұрмыстық нелерге байланысты жерлердің бәрі 7500 квадратный метр. Көшедегі аялдамалардың 1200 квадратный метр дезинфекциялық обработка жүріп жатыр. Балалардың ойнайтын алаңдарды, адамдардың көп шоғырлатын жерлері солардың ішінде алаңдар бар, саябақтары бар, жағалау бар, барлық жерлерде қазір осы дезобработка жүріп жатыр. Волонтерлар да бұларға белсенді араласып жатыр. Сондықтан рахмет. Тек қана дезобработка емес, жаңағы бетперде тарату, ақпарат тарату жақында волонтерлар өте белсенділік танытып, бұл жұмысты атқарылып жатыр. Текелідегі санитарлық тазалық жұмыстары елдегі төтенше жағдай аяқталғанға дейін жалғасады. Аймина Құдайберген, Ерлан Азанбай, Жетісу арнасы. Қазір дәрігерлердің міндеті екі еселенген тұс. Олар тәж вирусына қарсы сауысқаннан сақ жұмыс істеуде. Адам өмірі үшін күресіп жатыр. Ал олардың еңбегіне жетісу жастары алғыстарын білдіруде.
Елімізде коронавирусқа байланысты төтенше жағдай жарияланғалы облыстағы дәрігерлер қызметінің жұмысы да күшейді. Олар күн түн демей, бірі санитарлық бекетте, енді бірі емханада жаппай міндеттерін атқаруда. Қазіргі таңда Талдықорған қаласы бойынша 4 санитарлық бекет, ал облыстағы 17 бекетте мамандар кіріп шыққан халықтың денсаулығын бақылап отыр. Елдегі ахуалдың жайы баршаға белгілі. Дәл осындай індет тараған уақытта аққалатты абзал жандардың еңбегі ерен. Ал бүгін еріктілер дәл осы жандарға алғыс айтуды жөн көрді. Мына бір әуе шара бүгін рахмет сіздерге медицина қызметкерлері деген жазумен көкке көтеріледі. Жалпы Алматы облысында 1500-ге жуық ерікті мен 23 волонтерлық үйім бар. Әлемдік пандемияға байланысты өңір жастары және еріктілер белсенді жұмыс жүргізуде. Бүгінге дейін олар 565 қайырымдылық науқанын өткізген. Бүгінгі еріктілер өз қолдарымен 9200 маска тігіп таратты. Сонымен қатар 500-ге жуық отбасын азық-түлікпен, жеке гигиеналық заттармен қамтамасыз етті. Бізде мейірімді жетісу еріктілерінің фонд кеңсесі аясында автоеріктілер жұмысы қолға алынған. Кез келген қазіргі таңда үйден шығуға мүмкіндігі жоқ жандар бізге тапсырыс беріп, Таспиғол тарқылы қаражатын аударса, біздің авто еріктілер сол тапсырысты тегін үйге дейін жеткізіп береді, міндетті түрде әрине чекпен. Қала тұрғындары әлеуметтік желі мен телефон арқылы еріктілермен байланыса алады. Бұл үшін арнайы қауырт желі тәулік бойы сұраныстар мен тапсырыстарды қабылдайды. Бүгінге дейін оларға көмек сұрап, әлеуметтік желі арқылы 228, ал қауырт желі арқылы 252 адам хабарласқан. Меруерт Қыдырбайқызы, Әсет Дүйсенбек, Жетісу телеарнасы. Әлемде тәжді жалды бүгінгі күні 600 мыңнан аса адам жұқтырған. Дүниежүлік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, қауіпті кеселден 142643-і сауығып қатарға қосылыпты. Індет 28352 адамның өмірін жалмаған. Жер жаһан бойынша күн сайын өсім 30-35 мыңнан асып тұр. Мәліметтер тіпті минут сайын өзгеріп жатыр. Қазіргі күні COVID-19 вирусы 200-ге жуық аймақта тіркелген. Негізгі ошағы аспан асты елі ақш италия испания мен германияда ауру өршіп тұр. Ақш пен италияда коронавирус жұқтырғандар саны қытайдан асып түсті. Ал көрші қырғызстанда 58 жағдай тіркелсе, өзбекстанда дертті жұқтырғандар саны 104. Оксфорд университетінің мамандары коронавирусқа қарсы вакцинаны сынақтан өткізу үшін еріктілерді жинап жатыр. Вакцинаны жасаушылар коронавирус жұқтырған адамдардың шамамен 80%-ында аурудың жеңіл өтетінін анықтады. Алайда 6 науқастың біреуінде инфекция күрделі ауруға айналуы мүмкін дейді. Екпе сынағына Темз алқабының 18-55 жас аралығындағы дені сау тұрғындары ғана қатыса алады. Вакцинаны тексеру 6 айға созылмақ. Коронавирустың кесірінен бүкіл әлем бойынша мәдени нысандар жаппай жабылған еді. Соған қарамастан өнер ордалары жұмысын тоқтатпақ емес. Енді оларды онлайн режимде көруге болады. Мәселен, әлемге әйгілі Эрмитаж музейі интернет арқылы күн сайын экскурсия мен лекциялар өткізе бастады. Оны 3 миллионнан аса адам көреді. Париждегі Луврде онлайн режимге көшкен. Соның арқасында кез келген азамат музейде виртуалды экскурсия жасап, әлемдік туындылармен таныса алады. Дәл осындай мүмкіндік Лондондағы ұлттық галереяда да бар. Өнер сүйер қауым Google арқылы галерея залдарын кең ауқымды форматта көре алады. Ақышта адамның қолы бетіне тисе дірілдейтін білезік жасалды. Осылайша құрылғы иесін коронавирус жұқтырудан қорғайды. Білезікте қол қозғалысын секундына 10 рет өлшейтін акселерометр орнатылған. Бұл электронды құрылғының көлбеу бұрышын анықтайтын датчик. Бүгінде бұл білезіктердің құны $50, яғни 22000 теңге тұрады. Еске салайық, сарапшылар коронавирусты жұқтырмау үшін жиі қолды жуып, бетті ұстамауға кеңес берген еді. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу телеарнасы. Тәж вирусына қарсы күресте медицина қызметкерлерімен қатар құқық қорғау органдары өкілдері де дерттің таралуын тежеу кезінде жауапты міндетті арқалап жүр. Полицейлер тәулік бойы карантиндік аймақтарды бақылайды. Тәртіп сақшылары өздерінің басты міндеті қоғамдық тәртіпті сақтау мен қылмысты анықтауды ұмытпақ емес. Елде төтенше жағдай енгізілген күннен баста тәртіп сақшылары жұмысқа бірден білек сыбана кірісті. Орнатылған блокпостарда олар көліктер мен жолаушыларды тексеріп, өмірлік қауіпсіздік шараларын ескертуде. Просим в режиме карантина пользоваться масками, перчатками, не посещать общественных мест массового скопления людей.
Алайда бұл кеңестерге құлақ аспайтындар жоқ емес. Сыңғайы келген тұста Алматыға кіруге тырысатындар да бар. Шахар айналасына 17 кедергі қойылған. Мұндай үлкен аумақты бақылау оңайға соқпасы анық. Облыс тұрғындары қалаға кірер әртүрлі айналым жолдарды іздеп әлек. Кейбірі жеке үйлер мен кәсіпорындар қоршауларынан секірсе, ал енді бірі егіс алқаптарын кесіп өтеді. Почему во время карантина нарушаете закон? Гулял. Мұндай тұрғындар полицейлердің қолына табысталады. Көбіне ұсталған азаматтар өз әрекеттерінің себебін және Алматыда карантинде болуға жетілігін нақты түсіндіре алмайды. Төтенше жағдай кезіндегі мұндай құқық бұзушылықтар үшін әкімшілік кодексте арнайы бап қарастырылған. Полиция департаментінің қызметкерлерімен бүгін күнге әкімшілік құқық кодексінің 476 бабына сәйкес 29 азамат әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Бүгін күнге 29 әкімшілік істердің барлығы сотқа жолданып, сот органдарымен барлығына тиісті шара қолданылды. Яғни 29-ның ішінен 4 азаматқа қатысты айыппұл салынды, 10 есептік айлық есептік көрсеткіш көлемінде, қалған 25 азаматқа қатысты әкімшілік қамаққа алу туралы шешім қабылданды. Айта кетейік, заң бұзушыларға қатысты сот процестері онлайн режимде өткізіледі. Уақытша ұстау изоляторлары және сот орталықтары бейне байланыспен жабдықталған. Әр полиция бөлімшесі өздеріне жүктелген міндеттерді мүлтіксіз орындауда. Ал карантиндік режимді сақтаудың негізгі ауыртпалығы осы жергілікті полиция қызметкерлеріне түсіп отыр. Негізінен бұл қызметке жергілікті полиция қызметінің қызметкерлер, атап айтқанда учаскелік полиция инспекторлары және патруль полиция қызметкерлері қызмет атқарып жатыр. Барлығы бүгінгі күні 700 полиция қызметкері жұмыс атқаруда. Сонымен қатар Талдықорған қаласында және аудан орталықтарында жаяу патрульдардың саны артып, олар да жұмыс атқарып жатыр. Бұл бағыттағы жұмыстардың ұйымдастырылуы және бұл коронавирус індетінің түсіндіру жұмыстарын жүргізу мақсатында үлкен жұмыстар жүргізіліп, ол департамент бастығының бақылауына алынған. Бұл кезеңде әрбір қылмысты дереу егжей-тегжейлі анықтайтын тергеушілер де құрғол отырмайды. Талдықорғанда жүргізілген арнайы шара барысында 3 адамнан құралған қылмыстық топ ұсталған. Жастар пәтер ұрлығымен айналысқан. Көбіне олар тұрғындардың үйлеріне пластикалық терезелерді бұзу арқылы, ал кейбіріне құлыптардың кілттерін тауып кірген. Тек құнды заттарды алып отырған, олардың ішінде алтын, ақша, теледидар, ноутбук, телефондар және басқа да заттар бар. Күдіктілер қонақ үйлердің бірінде тұрып, оны шырлыққа қатысы барлар мойындады. Олардың басқа да өзге осыған ұқсас ашылмаған қылмыстарға қатыстылығы әлі де тексерілу үстінде. Күдіктілердің екеуі осыған ұқсас қылмыстарды жасағандар үшін бұрын соңды сотталған. Тінту кезінде сезіктілерден ұрланған заттардың бір бөлігі және екі тасымалды радиостанция тәркіленіп алынды. Күдіктілер уақытша ұстау абақтысына қамауға алынды. Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 188 бабының 3 бөлігіне сәйкес сотқа дейінгі тергеу жүргізілуде. Полицейлер бос тас жолда көліктің аздығын пайдаланып, автомашина жарысын өткізген әуесқойларды ұстады. Оларды Қапшағай қаласының 2 тұрғыны ұйымдастырған. Олар бірден әкімшілік кодекстің бірнеше баптары бойынша жауапкершілікке тартылды. Амина Құдайберген, Антон Хатиновский, Жетісу арнасы. Қадірменді көрермен, бүгінге осы. Келер апта шағымды жаңалықпен қауышқанша. Амандықтарыңызды.